Жуырда Орал қаласында қос бірдей спорт нысаны пайдалануға берілмек. Спорт кешенінің бірі жергілікті инвестордың қаражатына тұрғызылған. Тақырыпты тілші тарқатады. Пандемия адамдардың көз қарасын ғана емес, өмір сүру дағдысын да өзгертті. Көпшілік қаржыны бір күндік қонақтықпен тойға емес, мың күнге азық болар спортпен дұрыс тамақтануға жұмсай бастады. Қазір кәсіпкерлер де қомақты қаржысын мейрамханаға емес, мынадай заманауи спорт кешендерін салуға жұмсап жатыр. Шаһардағы Атаян стадионы жанынан оралдық кәсіпкер Қарлығаш Рахметованың қаржысына бой көтерген ғимараттың жалпы аумағы 4,5 шаршы метр. Ауыр атлетика, спорттың жекпе-жек түрлері, ММА оның ішіне кіреді. Күрес түрлері, дзюдо, самбо, еркін күрес, әйелдер күресі осы түрлер бойынша шұғылдана алады. Оқыту бөлімі негізінен бұл жерде мекеме кәсіпорындар жалға алады және де жеке адамдарға да келіп айналысуға болады жаңа ақылы түрде. Спорт кешенінің бірінші қабаты мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубына берілген. Карантин кезінде қашықтан дайындалған пара спортшылар енді су жаңа заманауи залда жаттығатын болады. Нам предложили это хорошее здание. Жаңа ғимаратта мүмкіндігі шектеулі жандардың түрлі спорт түрлерімен айналысуына барлық жағдай жасалған. Спорт залдарынан бөлек жуынатын бөлме, әжетхана, дәліздер мен есіктер мүгедектердің қажеттілігі ескеріле отырып салынған. Пара спортшыларымыз үшін өте қуаныштымыз. Аумағы 500 шаршы метрді құрайтын бұл ғимарат бұрынғы таксопарк. Қалашылық жолаушылар тасымалымен айналысқан қоғамдық автобустардың тұрағы. Кикбоксинг пен фитнестен аға жаттықтырушы оралдық Андрей Макаренко мамыр айының соңында бос тұрған ескі боксты ұзақ мерзімге жалға алған. Қазір жөндеу жұмыстары аяқтала келген. Қажетті құрал-жабдықтар сатып алынған. Раньше я тренировал, у меня был маленький. Ұзақ жылдан бері Орал қаласында балалар мен жасөспірімдерді жаттықтырып жүрмін. Бұрын шағын ғимаратты жалдаған едік. Орын тапшы болғандықтан көп адамды қамти алмадық. Бірнеше айдан бері мына ескі бокс залын заманауи спорт залға айналдыру үшін жұмыстанып жатырмыз. Жаңа спорт кешені бірер аптада келушілерді қабылдай бастамақ. Мұнда 6 жастағы балалардан бастап жасөспірімдер мен ересектер фитнес, воркаут, әуедегі акробатика, гимнастика, кикбоксинг сынды спорт түрлерімен шұғылдана алады. Қалалық спорт бөлім реестріне кіріледі. Әрине, бір уақытта 50 адамды шұғылданады, осы спортзалы шұғылдануға болады. Осы айдың ортасында осы жоспарлап отырып, осы залды деген ашып, қалаға бір сыйлық жасауға. Бүгінде бұқаралық спортпен шұғылданатын оралдықтардың үлесі 30% құрайды. Спорттық нысандардың көптеп ашылуы спортты серік еткендердің артуына сеп боларына сенім мол. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.